Айтпақшы, сенің алтын бас демекші, халықта жүрген есімдерің көп екен. Соның бірі Жұртай. Тіпті сол Степногор шақта сені Мұратбек деп ешкім танымайды, Жұртай десең ғана таниды екен. Сол рас па? Ол қайдан шықты ол Жұртай деген? Енді жаңағы Монғолиядан келді деп айтып отыр ғой. Ата мекенге осы 92 жылы келдім, 2 жасымда сол жаңағы үйдегілер көшкенде, мен жұртта қалып қойғанмын кішкентай кезімде. Сосын жұртта қалған деп, жұртай деп атап кеткен. Жұртта қалып қойған, мәссаған, жұртай, жұртай. Бәріміз жеңісімен құттықтаймыз шын жүректен. Осы қалай келдің бұл жобаға? Біреу жіберді ма, жоқ, өзің көріп, өзің етіп бардың ба? Кімнің жаңағы бақыт берген кім? Иә. Бірінші маусымда қатысқан бұл жобаға мен 2013-те. Ол кезде Медеу Арынбаев ағамыздың тобында болдым. Шайқас кезеңіне кеттім. Екінші маусымда барғым келді. Тағы да өзімді сынағым келді. Күш жігерім жинап кәдімгі дайындалып. Одан кейін кішкене қоя тұрдым. Үшінші маусымның реклама жүре бастады. Жарнамасы. Сол кезде ата-анама бір ауыз айтып едім, ол кісілер әрине қолдады. Жұлдызға айналдыңыз, үлкен сахнаға шығып жатсыз. Жұлдыз ауруымен қалайсыз? Енді қадам басып жатқасын, айту шүкір. Сондай жұлдыз ауруымен ауырып отырмын. Бізде мысалы Дәурен әр уақытта ауырып жүреді, өзі бір сол аурудан бір өзі емделмей жатыр. Сендерден, сендерден жұғады. Соны сіздесеңіз қалай емдеуін айтып жіберейін деген осы жерде. Жұғы жұғып кетеді де қайтадан сондай. Жоқ, негізі енді Жұртайдың қарапайымдылығы негізі сол ана жобада да көрінген болатын. Сол ана негізі сен тәлімгерінде соны бірнеше рет нұсқап айтты ғой. Сен сұрайын дегенім осы күнбастарға алдында келдің, иә, бізде қонақта болдың. Сол күнбастардан бірден шығып едің. Қазақстан дауысы болып шыға келдің. Тура сол сияқты біз сала Димаш Құдайбергенді де бізге қонаққа келді де, бірден барды да сол үлкен бір ұтысқа жетіп жеңісін алып келді. Сол енді күнбастарға тағы да кімді шақыруымыз керек, сол достарының арасынан мүмкін бір жеңіске жете алмай жүргендері бар шығар, бір танылғысы келіп. Әрине, бірге жүрген жолдастарым бар, олар да ән айтады жаңағы, бірге оқиды деген сияқты. Осындай келуіне міндетті түрде айтамын. Осында келсін жол ашылар. На инстаграмымдаға келсек, инстаграмда жобаға дейін және жобадан кейін подписчиктер саны деді ғой. Өзгер оқырмандар саны. Оқырмандары кірді, саны артқан шығар. Иә, оған дейін 2500 болса, қазіргі таңда 12000-нан асып барады. Шүкір. Ертеңінде әрине жеңді деп ертеңінде жаңағы әлеуметтік желіге кірсем, мені қолдайтын жақындарым, жанашырларым маған қосылған соның арасынша. Енді әр өз инстаграмда қазір теріс пікірлер де бар ғой. Оған қалай қарайсың теріс пікірлерге? Комментарий дейді. Орынсыз сынға дейікші бұлай, иә? Енді орынсыз деп айта алмайсың, өйткені әркімнің ойы, пікірі бөлек қой. Басқаша ойлайды. Біреу әділ дейді, біреу әділ емес дейді. Міндетті түрде жауап беруге тырысамын. Міндетті түрде көріп баршасына ойымды дұрыс жеткізуге тырысамын соның үшін. Ренжімейсіз ба? Жоқ, мүлде ренжімеймін. Көңіліңізге алмайсыз ба? Жоқ. Кейде бір қатты кетіп қалатын оқырмандар болып жатады. Әрине, ол болады, болмайды емес. Бірақ қаратыңызға салмайсыз ба оларды? Ол үшін жұмыс ауырмен ауырмау керек ма? Міне осылай алшақ отыруға мүмкіндігің жүріп кетесің. Жоқ, негізі бар ғой, оны сұрап жатқан себебім жұлдыз ауруына ауру жаңағы сол ауруға шалдыққаныңызды мен тілеймін негізі. Неге? Мен түсіндіріп өтейін. Бұл сұрақты талай өзімізге де қойылды ғой. Бір өнерде жүрген жаңағы халықтың енді махаббатына масқара бөлен жүрген ағамыз айтқан етін. Жұлдыз аурумен ауырмау мүмкін емес, өйткені сен өзің қараш дейді сырттай, мысалы қаншама халықтың сүйіспеншілігі барған жеріңе жаңағы жақсылап тұрып қонақжайлықтарын сыйлап жаңа енді кәдімгідей хан күткендей күтіп, әрине сен ауырасың. Сол ағам айтпақшы, мен де 18 жасымда Суперстар байқауына жаңағы қатысқан кезімде ауырғам. Ол деген танымалдықтың жаңағы тоқтасайшы, сұрайын деп тұрмын, ол қалай жазылатынын. Соған жете беріңіз, өйткені ол танымалдылықтың жаңағы шыңының бірі деп ойлаймын мен. Бірақ ол аурудан уақытылы емделу керек. Соның жолын айтпақшы. Әйтпесе Дәурен көп жүріп қалды.
Сен қатты тиіп кетсің. Бұл енді сұрақтың төркіні де түсінікті мөлдірдің сұрап отырған. Енді өйткені мен өзім сенің ана Инстаграмдағы оқырмандарың қатарында мен де бармын арасында. Мен жазған комментарийіме жауап жасам болады енді. Әйтпесе жазбайсың сен. Бірақ ең бастысы мен сол ана пікірлерді оқып отырып, мына баланың көзін қараш. Мына баланың мінезін қараш. Түс шіркін дауысы қандай деген қыздардың пікірі, ой, ой, сағат сайын мыңда барып келе жатыр ғой. Соған қарағанда қыздар тарапынан бір кішкене көңіл деген артып, өзіңді бір кішкене бітіп, бойыңды түзеп жүрген бір енді тұстар пайда болған шығар енді. Шынымен. Әрине енді қуанасың ғой сені біреу сырттай бағалап жатса, сынап жатса. Қыздарды айтам, қыздарды. Біреу емес, қыздар. Қыздар деген жақсы ғой. Не ол қыздар деген? Тиіспесеңіздер шынды қыздар жайлы. Ол жеке өмір. Балалықтан үйренген нәрсе ғой десеңші. Қаншалықты өзгерді өміріңіз? Жақсы жағына көбірек өзгерді. Өйткені жаңа сіз айтып отырсыз ғой, енді көп жерде жүресің, жиындарда боласың. Сол кезде кәдімгідей мәртебең өсіп, иә, қолдап жатады, о, келе ғой деп кәдімгі танып атады. Кейбір жерде төріне шығарып атады. Кезекте көп тұрғызбайды, танып бірден жүріңіз деп барлығын жағдай жасай салады. Көрген сайын бір жерден болмасын өткізіп береді деген сияқты. Ол жағынан жақсы. Ал жағынан жаман. Нелері бар шығар? Болмаса еркін бір мейрамханада отырып, адам көп жерде еркін тамақ іше алмаймын деген. Көшеде жүріп, жай самса сатып алып, қарап отырады мысалға. Анау көзің бар, қарап отқан кезде бір ыңғайсыз болады тамақ жеуге. Сондай бір сәттер бола ма? Үйдегі киіммен дүкенге бара алмайсың деген. Мөлдір өзінің басындағы мұңдарын айтып жатады. Енді бұрынғыдай көп жерде еркін жүре алмайсың, барғың келген жерге бара алмайсың деген сияқты. Дұрыс киініп жүру керек. Міндетті түрде өзіңе қарап тұрғанда емес. Дұрыс сөйлеу керек, дұрыс отыру керек деп сол сияқты. Енді бірақ бастысы қазақта мынандай сөз бар жақсы. Ерте қонған бақ жаман дейді. Бұл бақ саған ерте қонды деп есептемейсің бе? Уақытылы келді, иә? Уақыты келді. Өйткені мен бұған дейін де өзімді қаншама байқауларда да сынап келдім. Республикалық, халықаралық деген сияқты. Жеңімпаз болдыңыз ба? Мен мысалы өзім жеңімпаз болған емеспін, бірақ рет жаңа Крымда сол жаққа, сол елге барып, сол жақта бір байқаудан жаңағы гран-при алдым болды. Сонымен барлығы тынды. Басқа байқауларды тек бермей қойды сол жүлделі орындарды. Енді мен республикалық байқауларда жаңағы орын алып жүрдім. Ал халықаралықтарда бас жүлделі іліп жүрдім. Мен керісінше республикалық алған емеспін. Халықаралықта біреу алып келді. Соған сұрап жатқаным. Кумбастардан шыққан адамдар көрдің бе? Үлкен жетіп жатып отыр. Мүмкін біздің бағдарламадан кейін сенде жетіп қалар ма? Не мүмкін жете алмай жүрген. Жоспарланған жобалар бар ма? Тағы да бір үлкен жарыстарға барып қайтсам ба? Жоқ, енді осымен болды енді. Өнер жолыңды бастайын. Қазақстанда қалдым, болды енді. Жоқ, осымен тоқтамаймын әрине. Қандай жоспар бар? Байқаулар алда бар. Жоспарлап отырмын. Соның бірегейі жаңағы Түрік Вижн. Соған міндетті түрде осы жылына бұйырса қатыссам ба деген. Енді сәттілік тілейміз. Бос уақытыңды қалай өткізесің сен? Әннен бос уақыт. Бос уақыт жоқ деңізші. Бірден. Шынымен дейді. Жап жас, өзіміз құрдаспыз ғой енді. Бос уақытта не істейсің сен? Достармен жиналып, футбол дегенде, кішкене компьютерлік ойын дегенге қалайсың? Достармен әрине жиналғанға не жетсін. Қазір достарым саны артты. Бұрын кішкене артта жүретін достарым осы жоба барысында қолдап, кәдімгідей жүгіргеннен кейін көзім жетті достың қандай болатынына. Сондықтан бос уақытым шықса, әрине достарыммен бір жерге барып, көңіл бөліп отыруға, жаңағы ойын ойнауға, бассейнге баруға деген сияқты. Керемет. Ендеше қазір біз саған жеңіп көр айдарында Xbox ойнауға тапсырыс береміз. Сонда күшті бір ойын бар, соны бірге ойнауға шақырамын. Қалай қарайсың? Жақсы. Бұрын соңды ойнамаған, бірақ көрейік. Ей, жарайды, кіндейміз. Құрметті көрермен, қазір бізде жеңіп көр айдары Мұратбек Қайырылды. Міне, Мұратбек, дайынсың ғой, иә? Міне, біз қазір мына қайықтың ішінде келе жатырмыз. Солға сен бұрылсақ солға бұрылады, оңға бұрылсақ оңға бұрылады, секіре деген кезде секіреміз. Мына А дегендерді жинауымыз керек. Көп ұпай жинасақ ұтамыз. Түсінікті ғой? Кеттік ендеше. Сары шаштысы сен, Мұратбек. Сары шашты қыз, жоқ, қыз емес қой. Алтынбас қой. Мұратбек, саған арнап осындай қызды дайындап қойдым, Алтынбас. Ал, шақ сенің салмағың бас кетіп отыр қайықтың жағынан. Секір, секір. Кет. Былай. Секір. Тағы секір. Кішкене жеңіл секірсе шақ.
Жанкерлер бірдеме айтсаңдар шын. Айтып жатыр, сен кішке ақыр зегір деп отыр, қана жақтың бәрін қазір қиратасың. Қират дегенде мында 2 келгенде аяйсың бол. Шақ. Былай-былай, ау. Анда 2 қыз болып кетті ғой. Ана жерде ана жігітті жоғалтып алған ғой. Мына оңға. Оңға секір. О! Мына жеттік қой деймін. Жеткені мәре сызығына жеттік, кішкене қалды. Кішкене қалды, кішкене оңға бұңға. О, бұндырдың ба бәрін? Мұратбек мынауын болмады ғой енді. Мұратбек үнсіз ойнайды екен өзі. Е, болды. Ойынды аяқтадық қалай негізі әсер? Әбден тергетті ғой деймін. Міне, арықтау үшін осындай жемқорды ойнау керек. Сендерге қарап біз арықтамайсың ғой сен. Енді ол екеуің ойындарын ақ қошырдан қаншайын кішкене, бірақ сен жақ қайырын кішкене көп салмақты басып кетті енді. Айтпесе үлкен жетістікке жетуге болады. Сондықтан келесі жолы тамақ жеп, кәдімгі салмақ алып кел, иә. Рахмет енді Мұратбек, біздің бүгінгі бағдарламаға келіп, уақыт бөліп, көңілді ойын ойнап сұрақтарымызға мүдірмей жауап бергеніңе шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Енді алда үлкен жобалардан, үлкен жаңағы байқаулардан үлкен жеңіспен оралуыңа шын жүректен тілектеспіз. Және ол жобалардан жеңіспен оралатынына күмәніміз жоқ, өйткені сен тағы да күнбастардың қонағы болдың, енді тағы да бір үлкен белестен көрінуің керексің. Сәттілік серігің болсын, құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз бүгінге тәмам. Жақсылықта жүздесейік. Тек күнбастарда, тек 7-де.